армысыздар, ардақтаға ен арна эфирінде қортында жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Терескеліктер арыс тұрғындарына асырлатып көмек беруде облыс әкімі Құмар Ақсақалов шахардағы қалыпқа келтіру жұмыстарымен танысып қайтты. Петропавлда қоғамдық көліктің қатысуымен жол көлік апаты орын алды. Жүргізуші тізгінге ие бола алмай автобус бағанаға соғылған. Ұлттық спорт түрлері ұлықталған күні өңірде алғаш рет Қызылжар 2019 ашық фестивалі ұйымдастырылды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Түркістандағы Арыс қаласында болып қайтты. Аймақ басшысы біздің өңірге бекітілген 13-ші сектордың тұрғындарымен жүздесіп, жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Терескеліктер нысандарды қалпына келтіру шараларын бастап кеткен. Ал Петропавлдың өзінде және аудан орталықтарында гуманитарлық көмекті жинау әлі де жалғасып жатыр. Бұл кадрлар Арыс қаласындағы 13-ші секторда жасалған шахардың белгілі бір бөлігі солтүстік Қазақстан облысы мен Түркістанның Ордабасы ауданына бекітілген болатын. Мұнда 359 баспана бар. Олардың барлығын тиісті комиссия қарап шығып тексерістен өткізген. Жөндеу жұмыстарын 151 тұрғын үй қажет етеді. 6 нысанда кеше қалыпқа келтіру шаралары жүргізіле бастады. Атқарылып жатқан шаруа барысымен солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов танысып қайтты. Бұл туралы аймақ басшысы өзінің Facebook парақшасында бөлісті. Халқымыздың бірлігін паш ететін асар жасау деген жақсы дәстүр бар. Қиын сәтте арыстағы ағайынға көмектесу үшін солтүстік Қазақстан облысы асарлатып келіп қалды. Қазір арыста тұрғын үйлер қалпына келтірілуде. Атқарылып жатқан жөндеу жұмыстарының барысын қадағаладым. Қазір мұнда біздің облыстың шұғыл штабы жұмыс істеп жатыр. Жалпы шахар бүгінде 17 секторға бөлініп, олардың әрбіреуі 3 мегаполис пен 14 өңірге бекітілді. Бір ай ішінде аймақтардан 10 бригададан іске жұмылдырылмақ. Шахарға екінші өмір сыйлау үшін жалпы саны 1500-дей адам еңбектенетін болады. Құдай қаласа барлығына дұрыс табады. Дұрыс табады. Жақсы ма? Кішкене шыдайсыңдар. Шыдаймыз ғой, шыдамағанда не істейміз? Бұл арыстанда қашып құтылып қойсаң сау қалып. Азық-түлік, киім-кешек пен гигиеналық заттар терескеден гуманитарлық көмектің алғашқы легі маусымның 25-і жөнелтілген болатын. 110 тоннадан астам дүние тиелген 4 фура мен 1 КамАЗ діттеген жерге жетіп тұрғындарға үлестірілді. Арыстықтарды қажетті заттармен қамту шаралар жалғастырылуда. Еліміздің түкпір-түкпірінен арнайы штабтар да құрылды. Петропавл қаласында ол облыстық коммунистік партияның кеңсесінде орын тепкен. Мұнда солтүстік қазақстандықтар тамақтан бөлек балаларға арнап ойыншықтар да әкеліп жатыр. Туысқандық көмек ретінде әркім өзінің қолынан келетін мүмкіншілігінше киім-кешек, күнделікті керек-жарақтар қаржы жинадық. Осыған дейін де орталық комитетке мынау Нұр Сұлтан қаласына жібердік. Жиналған екі жеңіл көлікпен тағы да халықтар әкеліп жатыр. Әкелгенде біз қолын қақпай жинап жатырмыз. Кезекті гуманитарлық көмек ертең Нұр Сұлтан қаласына жөнелтіледі. Әр өңірден жиналғаннан кейін керуен Арыс қаласына жолға шығады. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда алғаш рет қаланың 3D геопорталын құру жоспарланып отыр. Осыған байланысты қазір облыс орталығын цифрлау жұмыстары жүргізілуде. Қазақстанда тұңғыш рет қолға алынған жоба кәсіпкерлерге жергілікті билік пен шаһар тұрғындарына айтарлықтай пайдасын тигізбек. Жаңашылдық жайлы әріптесім Маржан Қасымбек әңгімелесін. Бұл Петропавлдың болашақ 3D геопорталы. Оған алдағы уақытта кіріп, қаланың әрбір ауданын, көшесі мен үйін анық көруге болады. Қазір мамандар жүйені әзірлеп жатыр. Ол үшін арнайы зертхана ашылып, облыс орталығының бір бөлігі цифрландырылыпты. Осы орайда айта кетейік, мұндай инновация мәселен Ресейдің бірнеше шаһарында ғана бар. Зертхана өкілдері бірінші кезекте қалалар, елді мекендері мен аумақтарды аэрофото түсірілім жасауы тиіс. Дайындалған материал жалпыға қолжетімді интернет ресурстарына жүктеледі. Кейін осы деректердің негізінде орталықтардың, ауылдардың, инженерлік желілері мен басқаларының нақты схемасы жасалады. Бұл келешекте екінші деңгейлі сервистер құруға мүмкіндік береді. Геопорталдың адамдарға берері мол. Мәселен, қала тұрғындары мен қонақтары жаңашылдық арқылы іздегенін оңай табады. Яғни көшеде жүріп, біреуден сұраудың қажеті туындамайды. Кәсіпкерлерге де тиімді. Олар өздерінің жоспарындағы жобаны тұрғызбай тұрып, порталға енгізе алады. Осылайша нысанның орналасатын жерін, қаншалықты сәулетті болатындығын көреді. Геомәліметтердің негізінде әзірленген цифрлы порталдың көмегімен инженерлік желілердің нақты схемасын құруға болады.
Соған сүйенім, электр желелері су құбырларының орналасқан аумағын көреміз. Осының арқасында адамдар желелердің қай жерде орналасқандығын және олардың ұзындығын біле алады. Үшті геопорталдың жасалуына жергілікті билік өкілдері қызығушылық танытып отыр. Себебі бұндай жаңашылды қалада болып жатқан оқиғаларды бақылауға мүмкіндік береді. Если мы через этот проект Егер де біз осы жоба арқылы қаланы дұрыс жоспарлайтын болсақ, бейне бақылау құрылғылары мен коммуналдық қызметтерге ақпарат беретін датчиктердің орналасатын нүктелерін анықтасақ, нұр үстіне нұр болады. Себебі біз осының көмегімен шешім қабылдай аламыз. Тағы бұл порталға көшені жарықтандыру, қоғамдық көлікпен қамтамасыз ету қызметі де кіреді. Сонымен қатар петропавлдықтар геопорталға кіріп, өздерінің шағымдары мен ұсыныстарын қалдыра алады. Маржан Қасымбек, Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна. Петропавлда қоғамдық көліктің қатысуымен тағы бір жол көлік оқиғасы орын алды. Үш адам толы 8-ші бағыттағы автобус тапатал түсте жиекте тұрған бағанаға соғылған. Түрлі жарақат алған 9 адам дәрігерлерге жүгініпті, екеуі дене мүшесінің сынығымен ауруханада ем алып жатыр. Оқыға кеше күндізгі 12-лер шамасында болған Ярослав Гашып көшесімен келе жатқан 8-ші бағыттағы шағын автобус жолдың шетіндегі бағанаға барып соғылады. Рөлде отырған жүргізуші өзін жайсыз сезініп, тізгіннен айрылып қалған көрінеді. 2019 жылы 30-ші маусым күні сағат 12-лер шамасында Петропавл қаласының көшелерінің бойында Ярослав Гашикасының көшесінің бағанында маршрутный автобусының жүргізушісі өзінің денсаулығын нашарлығына байланысты өзі жүріп жатқан автобусының рөлінен айырылып көшеде тұрған электр тоғыштың столбысына соғылып, бұл факт бойынша қазақстанның әкімшілік материал жиналды. Сол кезде қоғамдық көліктің ішінде 16 жолаушы отырған. Жасы 60-қа таяп қалған жүргізушімен қоса тағы 8 адам зардап шеккен. Жетеуі түрлі жеңіл жарақат алып, дәрігерлерге қаралғаннан кейін үйлеріне жіберіліпті. Ал екеуінің жағдайы орташа ауыр. Олар қазір 3-ші қалалық аурухананың жарақат бөлімшесінде ем алып жатыр. Обратились 9 человек пострадавших. Кеше күндіз болған жол апатынан ауруханаға 9 адам жеткізілген болатын. Олардың екеуінің түрлі сынықтары бар. Орта жастағы әйелдің жамбас сүйегі сынып, гематомалары бар. Ал ер адамға ертең ота жасалады. Оның аяғында жабық сынық бар. Айта кетейік, жыл басынан бері Теріскейде қоғамдық көліктердің қатысуымен 4 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 4 адам жарақат алған. Абырой болғанда қаза тапқандар жоқ. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда қауіпсіз дөңгелек 2019 байқауы өтті. Осымен 28-ші мәрте ұйымдастырылған сайысқа солтүстік қазақстандық 90 жас инспектор қатысты. Олар шара барысында түрлі тапсырмаларды орындап, өзараларында мықтын анықтады. Көбішінен үздік шыққан ұжым республикалық кезеңге жолдама алды. Қауіпсіз дөңгелек 2019 байқауына өңіріміздің түкпір-түкпірінен жиылған жеткіншектер қатысуда. Олардың жастары 12 мен 14-тің аралығын құрайды. Жерлестеріміздің әрқайсысы конкурсқа жақсы дайындалып келіпті. Біз бұл байқауға бірінші рет қатысып отырмыз. Конкурсқа жауапкершілікпен дайындалдық. Жол қозғалысы ережелерін оқып таныстық. Мұны әрбір бала білуі қажет. Енді бірінші орын алуға тырысатын боламыз. Байқау барысында 90 жас инспектор өздерінің білімдерін, шеберліктерін көпшілікке паш етті. Мәселен, қозғалысты реттеу дағдыларын, саптық даярлық пен актерлік өнерлерін ортаға салды. Медициналық көмек көрсетіп, білгендерімен бөлісті. Тағы жол қозғалысы ережелері бойынша тест тапсырды. Полиция департаменті білім басқармасымен бірлесе отырып, Әбу Дос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатының базасында 28-ші рет қауіпсіз дөңгелек байқауын өткізіп жатыр. Конкурсқа өңіріміздің үздік жас инспекторлары келді. Іс-шараның негізгі мақсаты – балалардың жолда жарақат алуының алдын алу және жол қозғалысы ережелерін насихаттау. Байқау соңында жүлдегерлер анықталды. 2-3 орынды петропавлдық және шалақындық балалар еленді. Ал есілдік жеткіншектер конкурс жеңімпаз атанды. Енді осы жым өңір намысының Қарағанды қаласында өтетін республикалық шарада қорғамақ. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Балалар қазір үй аулаларында таңнан кешке дейін асыр салып ойнайды. Бірақ тұрғындардың кейбіреуі егілігі үшін тапсырылған дүниелерге ұқыптылықпен қарамайтын сыңайлы. Біздің арнаның тілшілері дәл осындай алаңқайлардың бірінде болып қайтты. Ауланы бей-берекет өскен шөп басып кеткен, ал орнатылған әткеншектердің тақтайлары шіри бастапты. Бұл партизанская 185 мекенжайы бойынша орналасқан тұрғын үйдің ауласы. Мұнда тағы екі бірдей баспана бар. Барлығы 210 пәтер. Жеткіншектер үшін балалар алаңқайы мен тренажерлар орнатылған. Бірі су жаңа болса, бірінің сыры түсіп ағаштары шіріп жатыр. Тақтайшылардың үстімен асыр салып ойнау қауіпсіз емес. Осыны алға тартып отырған тұрғындар қалалық әкімдіктің табанын тоздырып шағымдануда. Айтуларынша жергілікті билік өкілдері міз бақпайды. Мы хотим детскую площадку новую. Біз балалар алаңқайын ауыстыруды сұрап отырмыз. Балалар құлап жатады. Себебі тақтайлары шіріп бітті. Сондай-ақ осы жерді көтеруді өтінеміз. Көктем мен күзде алаңқай суға толады. Тренажерлар қолданысқа былтырғана тапсырылса, кейбір әткеншектердің орнатылғанына 2 жыл болыпты. Бұдан ескілерде бар әрине. Бірақ жергілікті бюджеттен қаражат бөлініп, тиісті шаруа атқарылды. Ал оны қалыпта ұстап күту тұрғындардың еншісінде дейді әкімдіктегілер. Себебі азаматтар тіпті бей-берекет өсіп тұрған шөпті де шабуға көңіл бөлмейді. Биылғы жылы қала бойынша 49 балалар алаңқайын орнату жоспарланған болатын. Қазіргі кезде оның 38-і орнатылды. Сондықтан да осы ретте қала тұрғындарынан, жаңа аула тұрғындарынан сұрайтындарымыз, аулаларыңызды ұқыпты ұстасаңыздар, жаңа балалар алаңқайларын сындырмай, егерде сынған жағдайда қолдарыңыздан келгенше жөндеуге тырыссаңыздар деген өтінішіміз бар. Жалпы соңғы 3 жылдың ішінде Петропавл қаласында 139 балалар алаңқайы жеткіншектердің игілігіне тапсырылған. Бұл мақсатқа 220 миллион теңге жұмсалыпты. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Муниципалдық телеарнадағы жарнама сіз ұсынған бағамен. Тек теріскейлік шағын және орта бизнес үшін шілденің бірінен бастап бір ай бойы сіз өзіңіз қалаған соманы төлейсіз. Толығырақ ақпаратты 46-13-70 телефоны бойынша немесе Васильев көшесі 69 мекен жайына келіп біліңіз. Жұмысқа тұруға және мерзімдік тексерістен өтуге қажетті санитарлық кітапшаларды рәсімдеу. Санитарлық минимум бойынша дәрістер. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Хабарымызды жалғастырайық. Петропавл тұрғындары масадан әбден мезі болды. Терескеліктер зиянке жәндіктердің көптігі соншалық көшемен саябақтарда жай жүру мүмкін емес деп шағымдарын айтуда. Осыған байланысты шаһарда масаға қарсы тағы бір дәрілеу шарасы жүргізілмекші. Жалпы залалсыздандыру жұмыстарына қалалық қазынадан 3 миллион теңге бөлінген. Солтүстік қазақстандықтар жаздың жайма шуақ күндерін асыға күтеді. Бірақ күн жылынған кезде масаларда көбейіп, адамдардың әбден мазасын алады. Жаз келісімен ақ зыңдаған сары масалар да жиілейді. Расымен де биыл бұл жәндік әдеттегіден әлде қайда көп. Олардан әбден мезі болған қала тұрғындары көшелерде жүру тұрмақ, саябақтарда дем алып, еркін қозғалу мүмкін емес екендігін айтып шағымданды. Біз күнделікті таңертен кешке қыдырамыз. Сол қыдырған кезде масалар шығады. Шағада кішіне баланың мазасыздығы немеремді. Кішіне сол шаққаннан кейін кішіне денесі қызарады. Балаға кешке ұйықтағанда кішіне мазасызданады. Гости вашего города. Біз жуырда ғана Петропавлға қонаққа келдік. Күнде таңертең қызымды ойнату үшін саябаққа алып келемін. Масалар тым көп болғандықтан кешке қыдыруға шыға алмаймыз. Олар қызымызды шаққанда терісін қызартып жібереді. Вот сейчас выходя с собачкой гулять. Қазір итті мен қыдырып жүрмін. Бізді маса талап тастамау үшін серуенді жүгірумен өткіземіз. Биыл Петропавлда масаға қарсы дәрілеу жұмыстарымен жергілікті Северный Кристалл компаниясы айналысып жатыр. Мамандар сәуір айынан бастап маусымның соңына дейін облыс орталығының біраз жерін жәндіктерден залалсыздандырыпты. Для обработки города было выделено 3 миллиона. Биыл дәрілеу жұмыстарына қалалық қазынадан 3 миллион теңге бөлінген. Қазірге дейін шаһарымыздың 500 гектар аумағы залалсыздандырылды. Олардың ішінде саябақтар, балалардың ойын алаңқайлары мен қала көшелері де бар. Айта кетейік, қалада жақын күндері масаға қарсы тағы бір дәрілеу жұмыстары жүргізіледі. Залалсыздандыру шаралары қыркүйек айына дейін жалғасады деп жоспарланып отыр. Мажан Қасымбек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.
Өзісінің хаш шеберлері жергілікті журналистер төл мерекелеріне орай салтанатты шара өткізді. Жексенбіде жүздескен олар араларындағы мықтыларды түрлі наградалармен марапаттады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Салтанатты шара барысында журналистер одағы облыстық филиалының мүшелері сөз сөйлеп, әріптестерін төл мерекемен құттықтады. Кейін марапатта рәсімі де басталды. Кәсіби мерекеге орай Қазақстан Республикасының құрметті журналисті төс белгісі Литер газетінің меншікті тілшісі Зәуре Жұмалиеваға табыс етілді. Оның бұл салада еңбек етіп жүргеніне 30 жыл болыпты. Выбрала профессию. Бұл мамандық жаныма өте жақын, шынымды айтсам, жұмысым мен үшін хобби. Жас журналистерге айтарым, әрдайым ізденіс үстінде болу керек. Кез келген қарапайым мәліметтен қызықты бір материал жасап, оны халыққа дұрыс әрі қанық жеткізу журналистің парызы. Бұл кеште муниципалды телеарнаның редакторы Светлана Дроздецкая жыл редактор номинациясына ие болды. Журналистика саласына өмірінің 20 жылын арнаған жан өзі еңбек ететін редакция ұжымын екінші отбасы ретінде санайды. Я очень рада, что я выбрала именно эту профессию. Кезінде бұл мамандықты таңдағаныма еш өкінбейм. Оған қоса муниципалды телеарнаның бір мүшесі болу мен үшін үлкен мақтаныш. Еңбегіміз бағаланып жатыр. Бүгінгі марапат тек менің ғана жеке жетістігім емес. Бұл ұйымшыл редакциямыздың ортақ жемісі. Эфирдегі кадрлардың әдемі, сапалы болу, операторлардың еңбегі. Төлеген Имановтың есімі солтүстік қазақстандық көрермендерге жақсы таныс. Ол бүгін жылдың үздік журналисі атанды. Айтуынша, 25 жылдың ішінде тек түсіріп қана қоймай, тілшілердің орнына тікелей эфирге де шыққан кездері аз емес. Мұны бірі білсе, бірі біле бермейді. Операторы смежная профессия. Оператор қажет болса, екі бірдей міндетті қатар атқаралады. Себебі біз тек түсіріп қана қоймаймыз, кей кездері әріптестерімізді қолдап, үлгермей жатса, эфирге де шығамыз. Ең бастысы, жаңалықтарды жаңаша форматта қызықты етіп жасауға тырысамыз. Қазақстан журналистер одағының солтүстік Қазақстан облысында 200-ге жуық мүшесі бар. Бүгінгі кеште олардың бір қатары осындай және өзге де номинациялар бойынша ерекшеленіп, бағалы сыйлықтарға ие болды. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Қалжыңы жарасқан қызметкерлер әзіл айтысып жарысты. Петропавлда медицина мамандары мен тәртіп сақшылары арасында жайдарман ойыны өтті. Төрт құраманның қайсысы үздік атанды, Ақтолқын Сұлтанханқызы біліп қайтты. Қатысушылар таныстыру, бес жаңалық және үй тапсырмасы сынды кезеңдерде сынға түседі. Қатысып отырған төрт құраманың екеуі мамандандырылған күзет қызметі басқармасынан келіп отыр. Солардың бірі аппарат басқармасының қызметкерлері. Здравствуйте, дамы и господа! Вас приветствует убойная сила! Командамызбен екі жұма дайындалдық. Енді жеңет деп ойлаймын. Үй тапсырмасына біз екі қойылым дайындадық. Осы екі қойылымды жақсы өткізуіміз деп ойлаймыз. Қойылымдар осы тақырыпқа байланысты болады. Полиция және медицина. Ал мына құрама сахнаға алғаш шығып отыр. Олар денсаулық жекеменшік коммерциялық емес мекемесінің мамандары. Бірінші рет өнер көрсетіп жатқан ұжым бойларында толқу да, қуаныш та бар екенін жасырмады. Пока у нас пошло только первое выступление. Әзірге тек бірінші айналым аяқталды. Әзілдеріміз негізі медицина саласы турасында. Бұл шараға дайындық барысы да қызыққа толы болды. Қарсыластарымыз осал емес екен. Кімнің жеңіске жетері белгісіз. Дегенмен барлығына сәттілік тілеймін. Мемлекеттік қызметкерлер арасындағы жайдарман ойындары қалада алғаш ұйымдастырылып отыр. Негізгі мақсат мекемелердің арасындағы байланысты нығайту, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі шара денсаулық сақтау қызметкерлері мен тәртіп сақшыларының кәсіби мерекесіне орай ұйымдастырылды. Сайысқа қатысушылардың басым бөлігі жас мамандар. Әр құрама жоғары деңгейде өнер көрсетіп жатыр. Нәтижесінде мамандандырылған күзет қызметі басқармасы бірінші батальонның командасы үздік атанды. Екінші орында денсаулық мекемесінің құрамасы иеленсе, үздік үштікті мамандандырылған күзет қызметі басқармасының аппаратының қызметкерлері тұйықтады. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Өңірде алғаш рет ұлттық спорт түрлерінен Қызылжар 2019 ашық фестивалі ұйымдастырылды. Сайысқа облысымыздың түкпір-түкпірінен жиналған жалпы 800-ге жуық теріскелік бақсын асты. Төрт күнге созылған байқауда қатысушылар спорттың 14 түрінен өзара мықтыны анықтады. Hey!
Бәйге жарысында жылқылар 2-ден 7 шақырымға дейін қашықтықтарды еңсерді. Тұлпарлардың арасында Қызылжар ауданынан келген Сәйгүлік бірінші болып мәресізгін кесті. 17 шақырымды қаламан бәйгеде де жүлдені қызылжарлықтар жеңіп алды. Нұрболат есімді 15 жастағы шабандос 3 айналымда аттың басын тартып отырып, соңғысында тізгінді босатқан екен. Бұл әдіс нәтижесін берді. Мен өзім атым стап келдім. Сосын финишке неге күші сақтап нестік белдім мен атымды. Сосын нестік белдім. Концовкада бір жеке таласып келдім, жарты жолға дейін, содан кейін бірінші келдім. Жалпы ат жарыс 5 түрлі қашықтық бойынша өтті. Соның екеуінде де Қызылжар ауданы олжалы болды. 4 сәйгүлігімізді қосып едік, соның 4-ы да олжалы болып жатырмыз. Мынау енді Аламан бәйгесіне айтып келетін болсақ, бұл атымыздың иесі Шаймерген Біржан деген ол кісі өзі бұрыннан ертеден ат белгілі ат баптап осындай ат сәйгүліктерін осындай сайыстарға қосып жүр. Бұның алдында да Айман деген аты осы бізде облыста ғана емес Қазақстанға әйгілі. Мына жерде көкпар ойыны өтіп жатыр. Бұл сынға 7 аудан қатысты. Дегенмен ақтық кезеңге Ақжар және Жамбыл аудандары ғана шықты. Бұл күні жұртшылық бос кілемде түйе палуандардың күресін де тамашалады. Белдесуде салмағы 82 келден асатын жігіттер бақ пен бап сынасты. Солардың бірі Дәурен Нұрғожин. Келесіміз екі қарсыласпен кездесіп, екеуінде де айла әдісін асырды. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Әлішевтің айтуынша, бұдан балай ұлттық ойындарға қолдау мығым болады. Облысымызда спорттық шараларды өткізуге бөлінетін бюджетін 10% ұлттық ойындарға жұмсалады екен. Нақтылап айтқанда 400 миллион теңге спортшылардың жолына, киім-кешектеріне бөлінеді. Өткен жылы облыс әкімінің қолдауымен Қызылжар арландары клубы ашылды. Нәтижесінде биыл біз республика көлемінде қазақ күресінен қола жүлдеге ие болдық. Сондай-ақ ат спортына да ерекше көңіл бөлінуде. 2017 жылы тұлпар клубы ашылған болатын. Осының арқасында барлық аудандарда ат спортының түрлері дами бастады. Жалпы командалық есепте Жамбыл ауданы үздік атанды. Ақжар ауданы 2-ші орынды еленсе, 3-ші мен 4-ші орындарды Ғабит Мүсіреп пен Шалақын аудандары бөлісті. Жеңімпаздар республикалық додаға жолдама алды. Маржан Қасымбек, муниципалдық телеарна. Қазақ күресінен ішкі істер министрлігінің чемпионаты аяқталды. Облыс орталығында ұйымдастырылған жарыс 2 күнге созылған болатын. Алдымен 80 келі және одан жоғары салмақтағы құқық қорғаушылар сынға түсті. Кейін жеңіл салмақтағы палуандар белдесті. Сайыс қорытындысы бойынша 3-ші орын қарағандылықтарға бұйырды. Жамбыл облысының жігіттері жеңіс тұғырының 2-ші сатысына жайғасты. Ал көліктегі полиция департаментінің өкілдері жеңімпаз атанды. Жүлдегерлер кубок медальдармен марапатталды. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша біз мына ішкі істер органдарында да мына қазақ ұлттық спорт түрлерін енгізіп жатырмыз. Енді мына қазақ күресі 2-ші жыл болды өткізіп жатқанымызға осы жандандыру үшін ендігі жылы біз мына ішкі істер министрлігі атынан Динамо спорт қоғамының атынан мына қазақ барысына өзіміздің жеңімпаздарымызды сол жарысқа дайындап жібереміз деп ойлаймыз. Жасыл алаңға жергілікті жастар жиылды. Петропавлда мектеп оқушылары арасында шағын футболдан турнир бастау алды. Қала күніне арналған сайысқа 21 команда қатысып жатыр. Олар жас ерекшеліктеріне байланысты 3 топқа бөлініп, шілденің 12-сіне дейін өзара күш сынаспақ. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Турнирдің алғашқы матчы Ойқала мен Қапай аудандарының жас футболшылары арасында өтпек. Бұл кездесуге Ойқалалық ұлдар уақытында келді. Ал қарсыластары болса кешігуде. Жасыл алаңдағы жеткіншектер бәсекелестерін құр босқа күтпес үшін өзара екіге бөлінді де ойынды бастап кетті. Қала күніне арналған турнирдің алғашқы ойыны кіші топтағы командалар арасында өтеді. Бұл санатта 7 құрама бақ сынамақ. Олар шаһардағы аудандардың намысын қорғайды. Кейін орта және ересек топтардың өкілдері өзара тартысқа түсіп, мықтыны анықтайды. Сайысқа жалпы саны 21 команда қатыспақ. Қапайлық өрендер ойын уақытын білмесе керек. Ақыры кездесуге келмеді. Осы үшін оларға автоматты түрде жеңіліс берілді. Сөйтіп жиналғандар Ойқала ауданының намысын қорғайтын Метеоры құрамасы өкілдерінің бәсекесін тамашалады. Бұл матч өте қызықты өтті. Футболшылар сауатты қимылдап қорғанды да шабуылға шығып гол да соқты. Матчтың негізгі бөлігі 3-3 есемен аяқталды. Енді жеңімпаз пенальти сериясында анықталмақ. Балалардың біразы 11 метрлік нүктеден гол соға алмады. Бұл тапсырманы өзгелерден бойы аласа, жасы кіші Виталий Иванов 5 деген бағаға орындады.
Өрен допты тура қақпадың тоғыздығына дөп еткізді. Командалық әріптесі де жарады. Ол да қақпашыдан айласын асырды. Сөйті Витяның құрамасы женіске жетті. Мне 11 лет. Я очень люблю. Мен 11 жастамын. Футбол ойнаған өзіме ұнайды. Достармен бірге турнирге қатысып жатырмыз. Жаңа жеңіске жеттік. Әрі қарайда ұтамыз деп ойлаймын. Болашақта футболмен шұғылданып, Месси сияқты болғым келеді. Айта кетейік, доп спорт әуесқойлары қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған турнир шілденің 12-сіне дейін жалғаспақ. Бұл жарысқа 200-ге жуық мектеп оқушысы тартылады деп жоспарланған. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Хабарымыздың соңында орай жайлы бірер ақпар, алдағы екі күнде тұрғындарға сақтық шараларын ұстанған жөн. Ертең шілденің екісі облысы аумағында күн көркіреп, бұршақ жауады деп күтілуде. Тағы дауыл болу ықтимал. Ал сәрсенбі нөсер жауын жауады. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай. Амандықта жүздескенше, қош сау болыңыздар.